бір осы біздің мұсылмандардың арасында бауырлар қазір кезде со талақ мәселесі қатты көтеріліп жатқан сияқты өздеріңіз байқайсыздар ғой. Сол мәселені бір жұқалап айтып кеткім келеді. Оны иншалла енді және де бір сауалдарыңыз болса ретін табармыз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам ол алып келген хидаяты мынау ислам әйел мен ер арасындағы қарым-қатынасты өте кең түсіндірген. Мысал айтайықшы. Пайғамбарымыз айтады: мынау ер мен әйел екеуі бір нәрсеге келісе алмай қалса дейді, ол біріншіден ер адам қол жұмсасын деген емес. Біріншіден ол кісіге насихат айтсын. Өйткені Құран-ы Кәрімде мұминдарға насихат қыл, расында да насихат пайдалы деген сөзі бар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның әсем сөзі бар. Бұл діннің барлығы насихаттан тұрады дейді. Бірінші келгеннен әйелді бастан дегенде сөз бар, білесіздер оны. Мынау баланы жастан, әйелді бастан деп айтады. Бастан деген сөз әйел баласы үйге бірінші қадам басқаннан соң насихат айтып, жылы сөзбен, көзбенен барлығын түсіндіретін қылған дұрысырақ болады. Көп адам оны керісінше түсінеді. Әйелді бастан деген бірінші күні сабап алу керек деп ойлайды. Ол түсінесіз бе? Ол сабап алғанда оған үйреніп қалады адам деген. Біріншіден, екіншіден ол денсаулықты құртады, сіздің де, оның да. Сол үшін бауырлар, ол дінде мүлде сабау жоқ деп айтпаймыз, бірақ өзінің орныменен. Бірінші мәселе насихат екен. Ол насихатты да қандай жасалады білесіздер, жұмсақ жасалады. Өзіңіз қандай сөз естігіңіз келеді, жұртқа да сондай сөз сөйлеу керек. Яғни мен жұртқа насихат айттым деп төбесінен әкіреңдеп, ой сен былай тұр, былай жүр, мен насихат айтып жатқанда неге тыңдамайсың деген ол қалай болады? Мысал айтайық та, енді бір намаз оқымайтын адамға біреу жүгіріп келіп, "Эй, намаз оқы!" десе, "Болды, намаз оқиым" дей ма? Не дейді ол? "Эй" десе, "Эй" дейді ғой ол да. Арабта сөз бар: "Ман тарақалбаб, самиал жауап." Кім есікті қалай қақса, жауапты солай естеді дейді. Есікті әстелеп қақсаңыз, тық-тық-тық еткізіп қақсаңыз, кім дейді? Есікті дұрыс-дұрыс-дұрыс десе, "Не" дейді. Кім демейді, дұрыс па? Сол сияқты насихатты да жұмсақ қылып, ара қатынасыңызды дұрыстап, шекараларды белгілеп дегендей дұрыс насихатта болу керек. Енді ол сөзге келмейтіндей жағдайға барып, сондай бір жанжал болып бара жатқан жағдай болатын болса, бауырлар, енді мен қайттан сол насихатқа оралайыншы, ол қайттан нені айтатынына. Бауырлар, халықта сөз бар: ат кісінескенше, кісі тілдескенше дейді. Көп адамдар келіншегін алады, сөйтіп келіншегімен сөйлеспейді. Сөйлеспейді, ол үйінде ата-анасына қызмет қылатын, бала туатын, тамақ жасап, ыдыс-аяқ жуатын робот. Онымен сөйлесуге болмайды. Оның сезімі жоқ. Алғанша күйдім, сүйдім болады да, үйге кіргеннен кейін болды. Былай айтқанда, Құдай сақтасын, онымен сөйлесіп қалса, жаңағыдегі білмеймін, әйтеуір көшеде қыздар қарамай қоя ма оған, әлде басқа бола ма, түсінбейсіз. Ол үйге алып келгеннен кейін онымен сөйлесу керек, араласу керек, өйткені ол өмірлік жарыңыз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам Хадиша анамызды қалай сыйлаған, Хадиша анамызбен қалай араласқан. Ол енді екінші жағда бар та, аралас сыйлас десе кейбіреулер бүкіл ақылының бәрін соған беріп қояды. Үйде сол генерал, сол шешет, өз әйтеуір әміршім деп тұрып алдына барып қолын қусырып тұрғандай болады. Не айтасың деп айлықтың бәрін алып кеп қолына береді. Ана менен араласпа десе араласпайды, мынаған беру керек десе береді, бермеу керек десе бермейді. Бұл да дұрыс емес. Ортадан шығу керек. Жанұяның басшысы ер азамат. Ер азамат болғасын сіз саясатпен басқаруыңыз керек, ақылды болу керек, мәмілеге келу керек. Мысал айтайық, сіз бір мемлекет басшысысыз. Бір ол семья сіздің мемлекетіңіз ғой. Ал мемлекет басшысы болғасын, қол астыңыздағыларға мейірімдік жасауыңыз керек, және олармен келісе білуіңіз керек. Әр нәрсені мәміле арқылы, келісім арқылы шешесіз. Сонан кейін барып қана айтып отырмын, ол мәміле мүлде жараспады дегенде Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам айтады: ондай болса жатын орныңды бөлек қыл дейді. Сонда да ұр демейді. Жатын орныңды бөлек қыл. Мен сенен бөлек жатайын онда дейді. Ақыры екеміз жараспадық, бөлек жатайық дейді. Соның өзі үлкен нәрсе, үлкен мәселе.
Бұл сіздің бір іске келіспегеніңізді сол жерде өзіңіздің орныңызды білдіреді. Ал егер оған солсын, оған да көнбей жатса, сонан соң барып ұр дейді. Бірақ ұр дегенде мұрнынан қанын ағызып, аяқ қолын сындырып, реанимациядан бірақ шығар демейді. Кейбір жігіттер айтыр, тек қана әйелге ғана күші жетеді. Өзі көшеде бишара айтыр. Бірақ сол әйеліне күші жетеді, да, басқа еш нәрсесін білмесе де. Ондайды қою керек. Ұр дегенде бетінен ұруға болмайды. Біріншіден. Бір жерін майып қылатындай жарақаттайтын ғып ұруға болмайды. Жарты убаз дейтін еді ғой. Жарты-жарты қылып та, кішкентай-кішкентай соның өзде жетеді. Ал біреулер өзінің ашуын ұстай алмайды. Маниак па дейсіз ғой, таң қаласыз ше. Ашуды қолда тұта білу керек адам деген. Ол сіздің бір дұшпаныңыз емес қой, бір қалмақ па, жоңғар ма біреу емес қой. Мысалы, ол сіздің еліңізге бастырып кірген, ал қыр жоңғарлар деп қолыңызға қылыш алатын. Сондықтан ол да біреудің қызы, балаларыңыздың анасы, әйелі ауру адам қандай болатынын сұраңыздаршы, үлкен кісілерден қандай екенін. Халықта сол үшін сөз бар. Әйелге де, ерге де екеуіне жақындық айтады. Ер адам қартайғанда жанына кемпірі болғаны жақсы. Егер кемпірі кетіп қалса, ер азамат қартайғанда қиналады. Сырласатын, сөйлесетін ішкімі болмайды. Мінезін бірге көтеретін ішкімі болмайды. Балалар әр қайсы өзінің жұмысымен келін, ол жас қой, ол кім, ол мен не сырласым, не сөйлесесін, ол не біледі ол. Ол өзімен өзі, сонменен анау кісі өзі жетім болады. Дәл сол сияқты халықта сол үшін айтады, әйелі өлген адамды қамшың сынды дейді. Қамшысы сынған адам не істейді? Баяғыда кілең көлікпен, атпен жүретін адам ғой. Қамшысы жоқ адам не істейді? Е, атқа мінамасаң, е, жауыңнан қорғанамасаң, е, бір жерге жүре алмасаң. Кәдімгі қамшы деген ер жігіттің баяғыда серігі болатын. Етігінің сабын, жаңағыдай қонышында тұратын ол қамшы деген. Ол қамшың жоқ деген сөз не болды деген сөз ол? Өмірдің мәні кетті деген сөз. Әйелдің қадірін білу керек. Әйел де солай, өзінің ерінің қадірін білу керек. Халықта бекер айтпайды. 30 ұлың болғанша осырақ шалың болсын дейді. Ол 30 ұлды әйел кісі не қылады, оның бәрі дұрыс, мама, мама деп жалынып, жалбарын жүгіріп кеп тұратын шығар. Бірақ қанша қалжың айтады ғой жұрттың барлығы өзі. Баяғыда біреу өзінің анасын Меккеге арқалап барады екен дейді. Арқаға арқалап барып, екінші рет арқалап бара жатса, жолдан өтіп жатса бір көпірден. Бір қария жолығып қапты, әй бала, қайда бара жатсыңдар десе, осы Меккеге алып баратырмын, өткен жолда барып қайттым, мынау екінші жолы арқалап тағы да бара жатырмын депті. Сөйтсе, ә, дұрыс екен, өте жақсы екен, жалғыз анаң бар ма депті, жоқ, иә, осы жалғыз анам, әкем қайтып кеткен деп айтады дейді. Қанша болды? Біраз болып қалды қайтып кеткеніне. Менен сол анамның ырзалығын табайыш деп, Меккеге алып барып жүрмін депті. Сонда ана қария кісі айтқан екен, Меккеге жеті рет апарғаннан көрі жанына бір шал әпермейсің ба депті. Сөйтсе, анау иығында отырған кемпір кісі айтады дейді, оны түсінетін бала қайда деп. Рас қой, қазақта кемпір деп неге айтады білесіз ба? Пір деп, мысал қазақта айтады, әйелдің пірі кім дейді? Ері дейді. Ал ері кетіп қалған әйел кісіні кемпір дейді, кеміді, пірі кем болды деген сөз. Сол үшін бауырлар, ол әйел кісі жалғыз басты болса ғана кемпір дейді, түбі мағынасы. Бірақ енді бізде қазір бәрінің қартайғанының барлығынан қолданамыз. Мынау қазіргі мына дүниеде кейде сіздің біздің мәмілеміз соншалықты бұзылғандығын айтып жатырмын. Ер мен әйелдің арасында арақатынасының бұзылғандығын айтып жатырмын. Біз бір-бірімізге керек жандармыз. Бір-біріміздің қадірін білуіміз керек. Еркек әйелге керек, әйел еркекке керек. Көп адам енді жастар мынанда отырған біреулер бірден ойлайтын шығар, ол төсек деп. Әңгіме төсекте емес. Әңгіме мәміледе, өмірдің бәрі ол төсекпенен шешілмейді. Әңгіме мынау бір ішетін жылы шайыңызды болса да, көңілдің қошымен отырып ішсеңіз, одан рахат нәрсе жоқ қой. Ер азамат далада жұмысын атқарады. Әбден барлық жұмысын менен әйтеуір сыртта күресіп, таласып, жанжалдасып, үйге келгенде
үйдегінің бәрі жайнап, сағынып, келе қал, келе қал деп отырса, ер адам далаға қарайды дейсіз ба? Үйіне қарай қаша береді, қаша береді, өткен үйінен тыныштығын табады. Құран-ы Каримде де сол үшін айтады. Сіздер үйленіңіздер, үйленсеңіздер жүректеріңіз тыныштық табады дейді. Сол үшін бауырлар, ер жігітке айтатыным әйеліңіздің қадірін біліңіз. Әйел кісіге айтатыным еріңіздің қадірін біліңіз. Ол мен үлкенмін, менің жолым деп таласуға болмайды. Ана бір сатирик бауырымыз айтқандай, сен директор, мен гарано деп таласудың қажеті жоқ. Қаншалықты жанжал болған сайын ол үйден қазақ айтады. Бір үйде жанжал болса 40 күндік береке кетеді дейді. Қол көтеру әйелге өзінің орнымен болады. Бет алды біреудің баласын сабап, қол көтеруді қояйық, доғарайық, омен мәселе бітпейді. Одан бөлек сіздің біздің қанша әлеуметтік проблемаларымыз бар. Арақ шарапты айтыңызшы. Не деген орасан үлкен проблема алып келіп жатыр жан ұяға. Тепсе темір үзетін соқтандай жігіттер алдымызға ата-анасы ертіп келеді, не әйелі ертіп келеді. Мына жігіт ішше дейді, тоқтамай 20 күн деп ішет дейді. Бір нәрсе қылып беріңізші дейді. Қарасаңшы, бүкіл тапқан өз 15 күн жұмыс істеп алады. 15 күн жұмыстан кейін қалған 15 күн үйге келіп ішет дейді. Біз бұны былай айтқанда көрмейміз дейді. Біз бұл біздің жанымызда жоқ дейді бұл адам дейді. 15 күн жұмыста көрінбейді. Үйге келгеннен кейін арақпенен әптен миын отырғызып жоқ болады дейді. Бұл адам біз үшін сонда не бұл дейді? Бұда бір арласы, бұл әке болып балаларға, қызына әке болып насихат айтып, әйелінің жанында өмірлік серік болып, бірге мына өмірдің күйбелегін көтерсе ма десем, деп жылайды келіншектер келіп. Рас қой, ер азаматтың шынымен ақ жігерінің құм болғаны ма сонда? Араққа келіп, беріліп ұмытылғаны сонда? Наша шегет, арақ ішет, бомағыр бір сондай өмірінің бәрін зая қылады. Ол ертең бала тәрбиелеп отқан әке. Ертең соның баласына бір нәрсе тисе, бір нәрсе бір жамандық тисе, мақтап шыға келеді. Менің балам жақсы бала. Ол біреудің затын алмайды ол. Біреуді ұрмайды да, соқпайды да, сондай өзі сызық болған, сызықпен жүретін бала ол. Қайда ол, қандай бала? Сен қаяқтың баласын айтып жатсың, біреудің баласын айтып жатқан шығарсың. Өйткені сен өзіңнің балаңа қараған емессің. Әкелік міндетіңді атқара, барлығын анасына тапсырады. Әйел дейді. Сонан кейін әлбетте үйге еркек кіргенде қадірі болмайды. Баласымен сырласып сөйлеспесе. Әкесі деген кім? Анда-санда бір көретін адам. Болды. Кілең сырының бәрін мамасына айтады. Алатын келіншегі болса мамасына айтады. Үйінде проблема болса мамасына айтады. Жалған ба айтыңызшы? Қазіргі ер азаматтар үйге кіріп, жан ұясымен отырып, сырласып, сөйлесетін уақыт бермейді. Білсеңіз, ең жақындарыңыз солар ғой. Ақшаны не үшін тауып жүрсіз? Сонша пейнеттің бәрі не үшін, кім үшін? Ай, сол балалар үшін емес па? Онда оларға бірінші орында ақша емес. Сіздің әкелік мейіріміңіз керек. Сіздің әкелік орныңыз керек. Әйеліңізге де керек, сіз соған жанжар болғаннан кейін, сол кісінің жұбы болғаннан кейін жанына отырып сырласып мәмілелесуіңіз керек. Сол мәміле жетпегеннен кейін біз ажырасамыз. Ол себептің түбі сонда жатыр. Ана жүрген кезде барлығы осы қыз бен жігіт болғанда өліп жақсы көреді ғой, ана телефонды қайта-қайта звондайды, ана WhatsApp-нан қайта-қайта жазады, хат жазады, сурет жібереді. Мәміле жақындатады. Ал енді келіншек қып үйіне албағаннан кейін болды. Керек болса WhatsApp-ты өшіріп тастайды ана, мынау бәле болды ғой деп, блок қойып тастайды деп. Үйіне келсе, шай қой, тамақ бер. Болды. Ия, дініміз айтады, осаған тамақ беруге, шай беруге парыз емес, оның мойындағы парызы емес. Бәлки, Алла Тағала ерікті түрде оларға сауап жазған. Егер бір әйел өзінің ерінің қызметінде болса, шай тамағын істеп, киімін жуып,
ауырғанда жанында болып, жүрегіне демеу болатын болса, қияметте 8 жаннаттың қалағанынан кір деп айтылады. Өйткені ол пейнет ол. Сіз үйте алмайсыз. Көріп жүрміз қаншауын. Әйелі тумайды ма? Ажырасып кетеді. Әйелі ауырып қала ма? Бол, қоя бер оны дейді. Ажырасып кетеді. Ал әйелі ауырып қалған жігіттерді көрсеңіз қандай болады? Көріңізші, өмірінің қандай екені. Сол ауырмай тұрып істеуіңіз керек еді ғой сол қызметті. Ей, мынау екеуіміз бірге өмір сүріп, бірге өлейік деп оны да күтіп, оны да қарауыңыз керек қой. Бір машина сатып алады жігіттер. Сөйтеді де қолынан тряпка түспейді. Ананы сүртеді, тазалайды, резинкесін дұрыстайды, болтын бұрап қояды, жақсы көреді. Әй, неге десеңіз, темір ғой бұл десеңіз, бұны мініп жүр, менің әжетіме жарап жүр ғой дейді. Жақсы көреді. Ол темір ғой ол. Ал анау әйел жаны бар. Қызыңыз, ұлыңыз соған, соны ана деп, сол ананың табанының астында жәннат деп, соған басын иіп өсіп атқан адам сіздің жаныңызда жүр күніге. Бір-біріміздің сыйластығымызды ұмытпайық. Қазір ажырасулар соншалықты көп. Соншалықты көп жастарда. Мәміленің кемдігінен ең үлкен проблема бауырлар. Мәміле. Сіз бен біздегі мәмілеміз жоқ. Әйел кісіменен сөйлесе алмаймыз. Сөйлессек сырымызды айтып отырып алып, әркімнің өсегін айтамыз, одан басқа сөйлеспейді. Не отчет тапсырады келіп алып әйеліне. Ол да әптен ұсталып қалғаннан кейін тапсырады, бишара болғаннан кейін тапсырады оны. Басында тең дәрежеде сөйлессең сол күй кететін еді. Ол басында өзінше секіріп жүреді, сосын бір күні арақ ішіп келіп түрсейін басына айналдырып жүріп, бір ұсталады, бишара болып. Екіншіден ана қатын, мына қатынның етегін ашып жүріп ұсталады. Үшіншіден ақша тығып арақ ішем деп жүріп, ақша тығып ұсталады, сосын абырой кетеді. Сосын балаларының алдында әйелі сөйлеп отырады. Отыршы, сен сөйлемеш, жүр сөйлеп отқанда. Бишара ғой анау. Ақша табатын құрал ол. Анда-санда керек болған кезінде, бала тууға керек болғанда пайдаланатын төсекте. Ақша керек болғанда сауатын құрал. Еркектік қасиетін жоғалтады. Неге? Өйткені ер азаматқа жарасатын іс істемеді басында. Залет болды, ұшты. Басында әйелді бастан деген қайда сіздің еркек екеніңізді көрсете білуіңіз керек. Басында жүрістірісіңіз, сөзіңіз, мінезіңіз, ісіңіз бәр орнымен тұрғанда өмір бақи сіздің етегіңізден ұстап өтетін әйел. Осы адам біздің үйдің отағасы, пәленшенің көкесі деп өтетін еді. Оған жарасатын әке болатын азаматтарымыз аз. Әкенің қадірін білмейді. Мүмкін, бауырлар, мүмкін біз ондай болса жастарымызға мына мектептерге әке болу, ана болудың жолын үйретеріміз деп ойлап қалам кейде. Кейде осы жастарымызды соған тәрбиелейміз ау деймін. Өйткені, рас қой, мектепте химия, физика, математиканы үйретеміз. Бірақ ол қажет болмауы да мүмкін да өмірінде ол адамның. Бірақ қандай болса да солар қыздарымыз ана, ұлдарымыз әке болады ғой, қалай болса да ше. Онда сол жанұялық мәселені үйретейік те біз. Оны үйрететін кітаптарымыздың сыйқы анау кейде. Құдай өзі ақырын берсін. Болмағыр бір нәрсені үйретеді, анау әке болу, ана болуды үйрет десе, ол анау бір жыныстық қатынасты үйретіп кетеді. Ол мәселе омен шешілмейді ғой, түсінесіз ба? Әке дегеннің тәртібі қандай, өзі кім болады, соны мына балаға тәрбиелесеңіз өсіріп. Ана деген қандай болады, соны қыз баламызға тәрбиелесек, ана кіндігіңді ашып, етегіңді жаңалдегі ек қарсы жіппенен жауып жүрмей, ана бол, ертең бала туасын, суық десе құрысын, сосын әркімнің, әр дәрігердің есігінің алдында түнейсін, маған бала тауып берші деп. Әрбір әулені аралап тілейсін, маған бала керек деп.
қыз кезінде күту керек қой, қыз кезінен жылы кейіндіріп, тәрбиесін беріп, денсаулығына қарап, жүріс-тұрсына қарап, біздің ата-аналардан да бар, өзіміздің қоғамымызда бұзылып тынды. Қоғам ол сіз бенен біз-біз. Бір әйелімізді басқарып алып жүр алмаймыз, я Рабби. Бір әйелімізді. Сол үшін ұзын сөзінің бір түйіні бауырлар. Жоғардағыны қайта айта бертеніңіз. Мәміле. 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 Еркек өзінің әйелімен мәміле қылу керек. Әйел өзінің ерімен мәміле қып араласу керек. Басынан бастап. Әйел бастан деген сол кез болады. Ал енді өмір өтіп кеткеннен кейін енді мысық соятын кез қажеті жоқ. Неге мысық соят деймін, білесіз ба? Баяғыда бір аға іні екеуі үйленіпті. Сөйтіп екеуін бір күнде үйлендіреді ғой, кейде бізде сондай әдет бар ғой, енді екі ұлымды бір үйлендіре салайыншы деп екеуін бір үйлендіреді. Сөйтсе ағасы енді екеуі енді өздерінің келіншектеріне кіруге кетіп бара жатыр. Сөйтсе анау інісі белінде үлкен қанжар бар, қолында бір мысығы бар дейді, кіріп бара жатыр дейді та қызға. Сосын ағасы сұрайды дейді, інішек мынау не десе, қой беріңіз аға, бәрі дұрыс қой деп айтады дейді. Сөйтіп кіріп кетіпті. Замандар өтті. Бір 15-20 жыл өтеді. Анау ағасы байқайды ғой, әйелінен жеңіліп бара жатыр. Жеңіліп баратыр, жеңіліп барады. Айтқанды істемейді. Бәр мәселе ақша да соның қолында, бүкіл билік те соның қолында, әйтер ол біреуге айналып баратыр үйде. Інісінікі керісінше. Інісінің айтқаны заң. Бүкіл барлығы оны сыйлайды үйіндегілер. Балаларына шейін пір тұтады. Сосын барып айтады ғой інішек. Екемізде со бір ауылдың қызын алдық, бір рудың қызын алдық, екеуі аталас. Жоқ, мен дұрыс емес қыз таңдадым ба? Жоқ, дұрыс болмады ма? Бұл қалай дейді ғой, енді білмеймін ағатай. Бірақ есіңізде ма дейді, екеміз анау өз келіншектерімізге кіруге бара жатқанда мен қолымда қанжар мен мысық бар еді ғой дейді. Я дейді, о, гаптың басы содан басталды дейді, әңгіменің басы. О, қалай болды ол? Анау кіргеннен кейін мысықты қоя бердім. Сөйттім да қанжарды жай жаныма алып отырдым дейді. Қызбенен әңгіме дүкен құрып, ал енді сен қолыңнан шай ішейік енді бірінші рет деп екеуміз шай ішіп, енді арқа жарқа болып отырсақ анау мысық мияулай берді дейді. Сосын беліндегі қанжарды алдым да столға бір қойдым дейді. Мынау мен сөйлеп атқанда бөлген адам ұнатпаймын деп. Сонсын тағы сөйлесіп отырсақ анау мияулай берді. Мысықты алдым да басын қағы лақтырып жібердім дейді. Үлкен қанжар мысықты көтерді, басын сарт еткізді де мысық лақтырып жіберген, ол қандала болып жатыр. Қайттан қан-қан қанжарды столға қадап қойған ғой, айта бер әңгімеңді деп. Болды ғой, не айтасың анаған? Мынау шығып келе жатқан әңгіме қайттан түсіп кетеді ғой. Содан бері қарай менің сөзім заң дейді. Анау ағасы айтады, "Е, онда мен де соны істейін" деп бір мысықты қанжарды алып барады үйіне. Әй, ол 20 жыл әйел болған адам ғой ол, енді пәлен бала туған, 5 бала, 6 бала. Үйіне барып мысықты қоя беріп, беліндегі қанжарымен әңгімелесейін дейді ғой, енді әңгімелесіп отырып, жаңағы мысық мияулай берсе, қанжарды суырып алып, мен сөйлегенде тоқтатқанды ұнатпаймын деп қанжарды бір қояды. Үндемейді. Оңынан қорқатын әйел бар ма? Отыр, мына біреу не болған, бие сауып қалған ба, не болған деп қоя салады. Ана мысық мияулай бергеннен кейін, мен бұны басын қағып тастаймын мен бұның. Немене ол десе, әйел барыпты да ана қанжарды алып, қағам, қағам демей, бүйтіп қақпайсың ба деп басын қағып тастаған дейді. Кеш та енді оны тәрбиелеу. Ол кеш енді ол. Ол өз мысықтың басын қағатын болып қалады ол кездерде ол. О, 35-40-тан кейін. Одан кейін мен оны түзетіп аламын демеңіз. Бірақ адамның әңгіме мәмілесімен басында. Кеш болса да мәмілеңіз қайтадан түзетсеңіз, намазыңызды оқып, Раббыңызға қарай басыңызды исеңіз, дінді түсіндірсеңіз әйеліңізге. Түсінбейтін адам жоқ жердің бетінде. Әйел, әйелдің пірі ер екен ғой. Мен сыйласам, жәннат менікі болады екен ғой десе, сіз сол сыйға лайықты болсаңыз. Кейде бір келіншектер келіп, ақыл сұрағанда айтам ғой, еріңді сыйла десем, біздің үйдегі сол сыйды түсінбейді ғой дейді. Бір еркелетейші деп, отағасы, пәленшенің папасы десең, ісініп, осы жүре алмай, сөз сұрасаң, зорға айтып бастайды дейді. Сосын орнына қойып қоясың дейді, бір қысып дейді.
қоя тұр бұлай десең барып мысық болады дейді. Қарасаң сен, кейде еркекте өзінің орнын таба алмайды ғой. Ана сыйлағанды білмеген сыйыр демекші, сол сыйластықты да түсінбейді ғой. Кішкентай әйелі бұған отағасы деп жатса, деп жаңалдегі оны да сыйлап, сыйға сый дегені бар ғой, бекер емес қой. Жаңалдегі сол үшін айтатыным, сыйға сізді сыйлап жатса, сіз де оны сыйлаңыз. Бекер айтпайды пайғамбарымыз. Сен біреуден қандай сый көргің келеді, жұртқа солай сый көрсет дейді. Түсінесіз ба? Яғни сіз біреуге өзіңізге қандай мәмілесін ұнатып отырсыз, соны сіз ана кісіге көрсетсеңіз, ол сізге қайтарып береді соны. Ол сізге қайтарып береді. Бұл дін, дін осылай үйретеді. Бір-бірімізді сыйлайық, бір-бірімізді қадірлейік. Сонда жанұямыз, балашағымыз тәрбиесі дұрыс болады. Ана баланы тәрбиелейді дейді. Көп азаматтар бала тәрбиесінің өзін жартпайды. Ол енді бір үлкен мәселе, ол мәселенің есігін ашпай қоя тұрайық. Бүгінгі тақырыбымыз сол үшін мәміле деп, әйел менен ер арасындағы мәміле деп нүкте қойсақ екен деймін. Рахмет тыңдағандарыңызға.